Так, мына жерде біз былай істейік. Алдымда тұрған тангенс 2 альфаны біз синус 2 альфа, косинус 2 альфа осылай жазайық. А тангенс альфа дегенде біз синус альфа бөлінген косинус альфа деп жазайық. Енді қазір осы жерде мына екеуін көбейтінсін, и бөлімдегі екеуін көбейтінсін формуласы бар ғой. Сонымен ашайық. Бірінші, давайте бөлімін ашайық, косинустардың көбейтіндісі, я? Ол бізде сонда 2-ден 1, косинус, альфа плюс бета керек, 2 альфа плюс альфа ол бізде 3 альфа болады. Сосын қосылған косинус, 2 альфа азайтылған альфа ол бізде альфа болады. Енді алымында бізде синустардың көбейтіндісі, солар жасайық, 2-ден 1, косинус, 2 альфа минус альфа ол бізде альфа болады. Азайтылған косинус, 2 альфа плюс альфа ол бізде 3 альфа болады. Жазық. Енді бөлімін, нанда біз өзінің формуласы бар ғой, кәдімгі тангенс альфа минус тангенс бета, сомен жазайық. Сонда бұл бізде синус, так, бізге альфа минус бета керек, я? 2 альфадан альфа азайтсақ ол бізге альфаға тен, синус альфа бөлінген косинус 2 альфа, косинус альфа. Осылай болды, енді қосылған түбірасты 3, косинус 2 альфа дейді. Так, енді осы жерден бізде мынау 2-ден 1-лер бір-бірімен қысқарып кетеді. И бізде сонда косинус альфа минус косинус 3 альфа, косинус 3 альфа қосылған косинус альфа, я? Бұның формуласы бар ғой бізде. Бірінші косинус альфа минус косинус беттің формуласымен ашайық. Мынақта қаз алымын ашамыз. Ол бізде минус 2 еселенген синус альфа плюс бетта. Альфаға 3 альфаны қоссақ 4 альфа, 12-ке берсек бізде 2 альфа. Синус, так, енді альфадан 3 альфа азайтсақ бізде минус 2 альфа, 2-ке бөлсек минус 2, минус альфа болады да, он минус, неге плюс қылып шығара салайық. Енді бөлінген косинустардың қосындысы. Бізде 2 косинус, 3 альфаға альфа қосақ 4, 2-ке бөлсек 2 альфа. Косинус бір-бірінен азайтсақ ол бізде 2 альфа, 2-ке бөлсек жай альфа болады. Енді мына жерге былай мынақта бөлу тұр ғой негізінде, біз оны көбейту деп мына екеуінің орнын ауыстырып жазсақ, иә, сонда бізде синус альфа и алымына косинус 2 альфа, косинус альфа деп жазайық. Қосылған түбірасты 3, косинус 2 альфа. Енді осы жерден біз мынақта косинус 2 альфа көбейтілген косинус альфа қысқарады, ал мына жерден бізде синус альфалар қысқарады, мынақтан еще 2-лер қысқарады. Сонда бізде қалғаны тек қана синус 2 альфа қосылған түбірасты 3, косинус 2 альфа қалып тұр. Так, осылай қалды. Енді мына жерден біз екеуіне 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберейік. Сонда бізде мына жерден 2-ден 1 синус 2 альфа қалады. Қосылған, ал мына жерден түбірасты 3 бөлінген 2 косинус 2 альфа. Біз қа жақшаны ашқанда мына жақта 2 мен 2-ден 1 қысқарып, тек қана синус 2 альфа итакта қалады мына жердегі. Так, 2 мен түбірасты 3 бөлінген 2-ні көбейтсек, 2-лер қысқарып, осы түбірасты 3 косинус 2 альфаны өзі қалады. Біз енді неге былай жаздық? Мынау 2 жақшаның сыртында тұра берсін. Ал мына жердегі енді жақшаның ішіндегі мынау 2-ден 1 дегенде біз жазаламыз ғой. Мына жерде синус болса, оны косинус түрінде. Ол бізде косинус 60 градусқа тең, бізде пи бөлінген 3. И қасындағы синус 2 альфа тұра берсін. Ал түбірасты 3 бөлінген 2 дегенде біз керісінше синус 60 градус деп жазамыз, яғни пи бөлінген 3. Косинус 2 альфа. Сонда қазір бұл жерден бізде мына жерде жақшаның ішіндегі нәрсе синустың аргументтерінің қосындысын беріп тұр. Сонда синус пи бөлінген 3 қосылған 2 альфа деген. Сонда бізде осы жауап шықты. 2 синус 2 альфа қосылған пи бөлінген 3. Соңғы жауап та тұр екен.